соңғы тәулікте күн райы күрт бұзылып, қыс қаһарын сездіре бастады. Еліміздің бірнеше аймағында қатты жел тұрып, қар аралас жаңбыр жауып өтті. Кейбір қалаларда көктайғақ. Синоптиктер суға орайы солтүстікте әлі бірнеше күн сақталып, оңтүстік өңірлерде температура төмендейтінін айтып отыр. Павлодар облысында ұйытқыған дауыл бірнеше ғимараттың шатырын жұлып әкетті. Түн ортасында екпін алған желдің жылдамдығы секундына 28 метрге дейін жеткен. Железин ауданында екі мектептің шатыры, Ақсу қаласында қос пәтерлі жер үйдің төбесі ұшып кетті. Согласно полученной информации. Төтенше жағдайлар департаментімен алынған мәліметтер бойынша жұмыстар жүргізіліп, аудандық мемлекеттік орындарға хабар таратылды. Ұйтқыған желдің салдарынан Калиновка ауылында мектеп шатырының 600 шаршы метрлік бөлігі жолынды. Ал Шығыс Қазақстан облысында кешелі бер жауған нөсердің мөлшері айлық көлемнен асып кеткен. Өскемен, Риддер қаласы және Глубокая, Зырян аудандарының орталықтарында жаңбыр суы көлкіп, жаяу жүргіншілерге қиындық тудыруда. Бұл жалпы облыстың тағы да таулы аймақтарында жауын шашын мөлшері көбірек жауды. Оның ішінде Өскемен қаласы да бар. 15 миллиметрге дейін жауын шашын түсті. Ауа температурасы күрт төмендемейді, сондықтан да бізде көктайғақ әлі күтілмейді. Есесіне Көкшетаудың көшелері көктайғақ. Күндіз сіркіреп жауған жаңбырдың соңы кешкісін қар құласып, түнде ауа температурасы 7-8 градусқа дейін төмендеген. Ал ауыр райының осылай аяқ астынан өзгерерін күтпеген жүргізушілер темір тұлпарларының дөңгелектерін ауыстырып әуре. Қар түсімен көлік нөпірі көбейді. Жұмыс өте көп. Бүгін түске дейін 20 көліктің дөңгелегін ауыстырдым. Ақтөбенің ауа райы да ала-құла. Қар аралас жаңбыр жауып, жұртты бір жауратып алды. Синоптиктердің айтуынша, жалпы ел аумағында жақын күндері және апта соңына дейін тұрақсыз ауа райы сақталады. Кей жерлерде жауын шашын түсіп, көктайғақ болады. Жел күшейеді. Ауа температурасы түнде 0-ден 5-ке дейін төмендейді. Кей өңірлерде 8 градусқа дейін суытады. Жасұлан Аптығалық аймақтағы тілшілердің көмегімен.